Canva платформасы сіздерге мектептің немесе сыныптың веб-сайтын жасау үшін қарапайым әрі тиімді шешімдер ұсынады. Платформа дайын шаблондар, үлгілер, графика, суреттер мен интерактивті элементтер ұсынады. Оларды мектептің веб-сайтын құру кезінде пайдалануға болады. Негізгі бетте веб-сайт жасау түймесін басамыз. Таза парақша шығады және сол жақта үлгілер, макет, стильдер шығады. Бұл жерге білім беру веб-сайттары деп жазсақ, міне білім беру саласында қандай шаблондар бар екенін көре аламыз. Олардың бәрі ағылшын тілінде, бірақ та өзіңізге ұнайтын стильді таңдауға болады. Мысалы, мына шаблонды таңдайық. Шаблонды таңдағаннан кейін оны мектептің ерекше қажеттіліктеріне қарай өзгертіңіз. Шаблонды реттеу барысында бірнеше элементтерді ескерту керек. Ол тақырып және бастапқы бет, мектептің логотипін және негізгі мәліметтерді қосу керек. Міне біз веб-сайттың бастапқы бетін ауыстырдық. Мына жерде мектептің атын элемент қостық және мектеп жайлы ақпарат бердік. Енді келесі парақта мына жерде мысалы мынаның орнына мектеп өмірі деген мәтінді енгізейік және мына жердегі мәтінді де өзгерту керек. Мына жерге өзімізге керекті бейне қосу үшін элементтерден таңдаймыз, немесе өзіміздің жүктеп салынғандар бейне арасынан таңдап қосуға болады. Веб-сайтты визуалды түрде тартымды ету үшін Canva-дағы суреттер мен графикалық элементтерді таңдайық. Элементтер ішінде стикерлерді таңдаймыз және мына жерде үшін стикерлер бар. Соны таңдау, соның ішінен анимациялық пішіндер табуға болады. Мысалы, мына бетке мектеп тарихы туралы және мектептің миссиясы, жетістіктері, көзқарасы туралы ақпарат беруге болады. Осы бетті пайдаланады. Міне үшінші бетті де өзгерттік. Енді мына жерге кішкене элементтер қосайық. Өзіңізге керекті қалай орнатсаңыз, немесе төңкеруге болады оны. Келесі бетте мектепте қандай үйірмелер бар, секциялар бар туралы ақпарат енгізейік, бірақ та ол үшін бет бізге жарамайды. Жаңа бет қосып, мына жерде шаблондар ішінен, үлгілер ішінен басқа беттің форматын іздейік. Ол үшін мына жерге ішкі басты бет деп жаздық. Іздеу жолағына мысалы мына форматты немесе мына форматты таңдасақ болады. Осының біреуін таңдайық. Мына мәтіннің орнына өзіңіздің мәтініңізді енгізу керек. Ол үшін Т-ны басамыз және мына жерден шамалы негізгі мәтін енгізу керек. Мынаның орнына біз таңдаған шаблонын мен дубликатын жасап, келесі бетте міне көреміз қандай өзгерістер енгізілген. Және мына жерде үйірмелер басқа бетте берілген үйірмелер кестесіне сілтеме қосамыз. Бізге керек емес беттерді жоямыз. Басқа беттерді пайдаланып өзімізге керекті ақпаратты енгізіп өзгертеміз. Міне ата-аналар кеңесі туралы жаздық және мына үйірмелер кестесін қостық. Фотогалереяны қосуға болады. Бірінші бетте мына сілтеме қостық. Мектеп жайлы толығырақ ақпарат берілген бетке және мына үйірмелер кестесіне де сілтеме қостық. Байланыс бетіне біз керекті ақпараттың бәрін енгіздік және әлеуметтік медиа парақшаларына сілтемелерді қосамыз мына жерге. Байланыс бетіне Google Maps-тан мекен-жайыңызды қосуға болады. Ол үшін қолданбаларға кіріп Google Maps-ті табу керек. Мен оны бұрын пайдаланғам, сондықтан ол төмен жақта сақталды менде. Мына жерге мекен-жайыңызды енгізіп шыққан
шыққан картаны мына жерге қосасыз. Біз әртүрлі шаблонды пайдаланғаннан кейін бізге кішкене мына веб-сайттың стилін бірқалыпты болу үшін мына жерде дизайнға кіріп стильдер ішінен өзгертейік. Біздің шаблондағы стиль ол мынау, оны басқаға өзгертуге болады. Араластырып көруге болады, өзіңізге қайсысы ұнайды, осыны таңдаймыз. Барлық бетке қолдану. Міне веб-сайттың барлық беттері өзгерді. Енді алдын ала көруді басайық. Мына жерден компьютерда осылай көрінеді. Біз әртүрлі анимация, видео енгіздік. Осының бәрі дұрыс көрінгенін қадағалау керек. Керекті өзгерістерді енгізсеңіз болады. Мобильді телефонда қалай көрінетінін қарастырайық. Мына жерде төмен жақта навигация мәзірін қосу деген бар. Оны біз бастық, бірақ та навигацияға барсақ, бізде мына жерде кейбір беттер көрінбейді. Оны түсеу үшін біз тор көрінісіне барамыз. Тор көрінісін ашып, мына жерден қарасақ, кейбір беттердің тақырыптары көрінбейді. Соны түсеу керек. Міне барлық веб-сайт парақтардың тақырыптарын енгіздік. Енді алдын ала көруден қайтадан тексерейік. Барлық өзгерістер дұрыс болды ма екен. Міне барлық 9 парақтың тақырыптары көрінеді. Оларға көрсек, мысалы бассақ, бәрі көрінеді міне. Компьютерда навигациялық батырмалар ол жоғары жақта орналасқан, міне бәрі көрінеді. Біздің веб-сайтымыз дайын. Енді оны жариялау ғана қалды. Ол үшін веб-сайтты жариялауды басамыз. Мына жерде мобильді құрылғыда өлшемді өзгерту, навигация мәзірін қосуды таңдау керек. Және веб-сайтты жарияласаңыздар болады. Міне осылайша біз Canva платформасында мектеп веб-сайтын оңай және жылдам жасадық. Ол үшін ешқандай арнайы тренинг немесе техникалық білім қажет емес. Бұл құрал сізге шығармашылық еркіндік беріп, кәсіби веб-сайт жасауға мүмкіндік береді. Назарларыңызға рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік.